Сәлем, достар! Сіздермен бірге Фриз Ош және де мен туысқандарым үйіндемін. Не айтсам болады енді? Ана жақта енді мен екі туысқаным жүр. Қазір көрсетейін. Міне, мына залдары, мына жер холл, мына жер мен туысқанымның Аржан мен кім, Асылжан жасады мен туысқандарым. Иә. Енді қазір көрсетейін оларды, олар фан жеп жатыр. Қызық болды. Сәлем, амандас. Біз KFC жеп отырмық, яғни сәл әбесте. Қазір келдік магазиннен, нан нан нан. Иә, қазір жедік. Тимуран келді да, суши алайық деді, не аламыз деген кезде фанамен фиши алайықшы. Асылжан фан еді, бұл фиши дейді. Ол сөйтіп фишиді әкелді де, Тимуран қоя салсын, бір нәрсе сөйлесіп тұрған еді, күн ыстық, жар, короче. Бұл жерде тағы қанша комната? Жеті. Жеті. Туалет үйде. Жеті комната. Вообще, Иә? жеті ма, не? Иә, жеті ғой, иә? Мен кейін өзімнің үйім түсіремін. Мен әлі тек өзімнің ей, өзімнің немді ғана түсіргем, өзімнің бөлмемді ғана. Сондықтан сау болыңыздар, достар, сіздермен бірге. Күте тұр. Стоп, анау не, паузаға қоя тұр, достар. Мен қазір паузадан Сәлем, достар. Біз ой, мен қайт біз қайтадан оралдық. Мына жақта Асанның бөлмесі. Гольфиім тұр десең. Міне, мен сумкам. 5-ке өттім. Негізі 2007 жылғым. Иә, мен де 5-ке өттім. Мына інім, туысқан інім 2-ге өтті. Екіге қараң. Менің сумкам мынау, иә. Тоқта, сәл астына түсір. Мына. Иә. Тоқтай, бүйтсейші. Менің сумкам. Мынау әшейін бүйтіп бүйтіп тұратын. Ал мына жерде мынау бүйтіледі және бүйтіледі. Бір күні былай барсам, бір күні былай барамын. Және біздің кітаптарымызды көресіздер ма? Көрсетейін. Өте қиын біздің кітаптар. Жаратылыстану бізде жаңа неде. Иә, сауал Қазақ қазақ әдебиет, Жаратылыстану бұл. жаратылыстану, Екеуі ма? А, жоқ, бұл кітап екен. Мынау русский язык и литература. Қазақ тілі тағы Часть содан кейін. 2, часть 1. Это дүниежүзі тарих. Қазақ тілі. Қазақ тілі, және де Ағылшын. Ағылшын. Екеу. Көркем еңбек. Көркем Көркем еңбек, еңбек. яғни қыздардікін қараңыздар. Иә, қыздардікі. Балалардікі фиолетовый болады. Мынаның ішінде не деген заттар істейді. Короче. Мынаның міне заттарды қасып қойып. Қазір осымен қосташамыз. Мынау. Міне, мынаны қараңыздар. Қазақ әдебиеті хрестоматиясы. Бұл хрестоматиялар, короче. Міне сумкам. Таракан жүре ма? Міне информатика. Иә, информатика. Да, информатикада, яғни не көп айтады десеңіздер. Жетеді. Басында компьютерге қалай қарау керек, сондай, короче. Мынау Қазақстан тарих, математика бір жол болды. Енді, достар, Осымен қоштасайық. Сау болыңыздар. Осымен Подписаться қоштасайық. етіңіздер. Подписаться етіңіздер. Етіңіздер. Және де лайк басыңыздар. Сонымен сау болыңыздар. Сіздермен болған Фризо.